Ил Джорнал газетінің редакциясы АКШ пен Куба арасындағы қатынастардың жақсаруына ватикандық дипломатияның ықпалы болғанын жазады. 18 айға созылған келіссөздерден кейін осы уағдаластыққа қол жетті. Көбінесе Канадада өткізілген келіссөздер понтификтің бастамасымен қолға алынған, ал қорытынды кездесу Ватиканда өтіпті. Осы мәміледен кейін америкалық президент Барак Обама мен кубалық көсем Рауль Кастро телефон арқылы сөйлесіп, ондаған жылға созылған араздықты осымен доғар уағдаласыпты. Бітімге себепкер болған папа Францисктің Обама мен Кастроға америкалық Алан Гросстың мәселесін шешу туралы хат жазып, екелдің басшыларын өзара қарым-қатынасты нығайтуға үндеген айтылуда. Осыдан кейін Ватиканда екі мемлекет басшысы кездесіп, Рим папасының өтінішін алғаннан кейін АКШ пен Куба көсемдері телефон арқылы тілдесіпті. Мақала авторы бұл үлгілі іске Ватиканның тікелей себепкер болғанын баса айтқан Барак Обама мен Рауль Кастроның өз сөздерінде Берголиоға үлкен алғыс білдіргенін де жазған. Адамзат баласы ноутбуктар мен смартфондарының экранынан бас көтер алмайтын жағдайға жеткенде жердің бір қиырында заманауи техниканың осы бір жетістіктерінен әлі күнге хабарсыз жандар да бар деп жазады Wall Street Journal. Бүгінде жасы 16 мен 74 арасындағы әрбір 5-ші еуропалықтың ғаламтордың не екенінен хабары жоқ болып шықты. Бұл туралы Еуропалық одақтың жыл сайынғы статистикалық шолуында айтылады деп жазады басылым. Интернетте соңғы рет қашан қолдандың деген сауалға жауап бергендердің 18% ешқашан деп жауап беріпті. 2006 жылы бұл көрсеткіш 43%-ді құраған еді. Ғалымдар дерегінше 2030 жылға дейін семіздік дертіне шалдыққан америкалықтардың қатары 36%-дан 42%-ға дейін жетеді. Тагиш Ансайгер жазуынша семіздіктен жатып қалған халықтың 1/3-ге кетер шығындардың өзі бүгінгі таңда жылына 190 миллиард долларды құрап отырған жайы бар. Мысалы, салмағы ауыр адамдарды тасымалдайтын әуе компаниялары мен автобустар бензинді әдеттегіден көбірек тұтынса, ауруханалар алып денелі азаматтарға арналған арнайы кереуеттер мен зембілдерге мұқтаж. Семіздік дертіне шалдыққандардың ішінде афроамерикалықтар мен латиностар, тіпті кедей шаруалар да бар. Дегенмен артық салмақтан зардап шеккендердің дені орта таптың өкілдері деп жазады автор. Оның сөзінше семіздіктің ақыры диабет пен жүрек қан тамыры ауруларына ұласады. Мақалада АКШ медицина институтының баяндамасынан да үзінді келтірілген. Мамандар аурудың астан екендігіне сенімді, өйткені өз тұтынушыларына құрамында май мен қант мол құнарлы тамақ ұсынатын мейрамханалар мен тағам индустриясының да бұл көрсеткішке қосар үлесі орасан. Баяндама авторлары АКШ-тың ауыл шаруашылығы саласының өз стратегиясын өзгертуі керектігін айтады. Әрі адамдардың өздері де жедел асты асқазанға жеңіл әрі пайдалы тамақтармен ауыстырып, газдалған тәтті сусындардан реті келсе бас тартып, көбірек жаяу жүруге тырысу керек. Әлбетте дене шынықтыру ісі де қалтарыста қалмауы тиіс. Егер бұл жағдай түзелмесе, онда АКШ-тың денсаулық сақтау жүйесіне қатер төніп тұр деп жазады автор. Санта-Клаусқа таласқандардың тартысы халықаралық сипат алғаны туралы Global and Mail жазады. Екі жыл бұрын канадалық министрлер кабинетінің мүшесі Санта-Клаустың Канада азаматы екендігін мақтанышпен мәлімдеген болатын. Министрдің долбарынша солтүстік полюсте орналасқан оның үйі мен ойыншықтар фабрикасы Канадаға тиесілі. Сондықтан да ол осындай байламға келді, дейді Швецияның экс-премьері әрі бұрынғы сыртқы істер министрі Карл Билл. Санта-Клаустың өзі бұл дауға бейтараптық танытқаны мен оның Рождество мерекесі қарсаңында дәстүрлі саяхатына аттанарда бірнеше елдің паспортын таңдай алатындығы мәлім болды. 2007 жылы жеке тұлғалардың қаржыландыруымен шағын сүңгуір кемесі Сантаның атақонысының дәл түбінде Ресей жалауын орнатқан еді. Ал осыдан екі апта бұрын Данияда дауды қоздырып, солтүстік полюсте өзінің де еншісі бар екенін мәлімдеп, жалпақ әлемге жар салды. Өзінің тәуелсіз ел екендігін Гренландиядан солтүстік полюске дейін мойындатпақ болған Дания өзіне қарасты аумақтарды да ұлғайтпақ ниетте. Қазірдің өзінде бұл ел Ресейдің қазіргі экономикалық зонасынан бастап полюстің басқа тұсына дейінгі 900 мың шаршы шақырым аймаққа өзінің билігін жүргізуді көздейді деп жазады Билл.